Бизнес таңдау ұсынады. Эй, ертең көрісін, бір жерден әйтеу біреу шақырады бізді, дейміз да? Қандай жігіт таңдайсың? Бай әлде бойысын? Бай. Бай әлде ақылды? Бай. Сөзімді аяқтап алайын, жарай ма? Жақсы. Мен ең бас қара нәсіл жігітті дұрыстап бастадым. Йоу, біз есейеміз. Бұл деген енді біз бұрынғыдай жиі сөйлесіп көріспейміз деген сөз. И адамдар ойлайды, дейді, не үшін бұған Оскар бермейді, не үшін Оскар? А так, оригиналын тыңдасаң, Оскарға лайық емес, дейді. Пустая, пустая, никчемная оболочка женщины! You are an empty, empty, hollow shell of a woman! Жақта ол актерді көреді, кейіпкерді көреді. Дауысымыз дейсі, дауысымыз таныс, бірақ түрімізді көреді. Билай, жарқын жақта өмір сүр. Қазақ тілі орыс тіліне кем емес дубляжының, тіпті артық. Әдемі шығады. Чихиро менің атымды атап шақырғаны есімде. Оның дауысына ұмтылдым. Нағыз махаббаттың күші осы шығар. Бартанса сәлем, есім Еркен Бекқалиұлы, каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, бүгін өте қызық шығарылым болады деген сендеміз. Жалпы подкаст кезекті бізде көп шығармаймыз, бірақ шығарған кезде сапалы қызық жандарды шығаруға тырысамыз енді. Бүгін бізде дикция, дауыс, жалпы бізде енді біз блогер болғаннан кейін, халықтың алдында жүргеннен кейін дауыс өте маңызды. Өз басыма дауысым өте ұнамайды былай айтқанда, тыңдағым келмейді, өз видеоларымды көрмеймін. Сондықтан да бүгін қызық шығарым болады деген ойдамыз. Негізі сізде бір дауыстан проблема болатын болса, өзіңіздің дауысыңыз өзіңізге ұнамайтын болса, жалпы қалай жаңа деңгейге шығарарыңызды білмей жүрсеңіз, бүгінгі шығарымды міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Бүгін бізде, кеше мен TikTok қарап отырдым да, сосын барып ана Red Bull қанаттандырады деген бар, сосын Билайнды, екеуінді көр, екеуін көрдім де, сосын айттым, мен ана жігіттерді подкастқа шақырайын, қызық болсын деп. Енді келіскендеріне рахмет. Бізде осы канал жалпы бизнеске байланысты, негізі бизнестерді түсіреміз, бірақ сендердікі де бизнес қой енді, дауыспен, әртүрлі рекламный роликтер бар. Өздерін таныстырып өтсіңдер бірінші, содан кейін бастайық. Ассалаумағалейкум бәріне, менің аты жөнім Мұхамадиев Ерасыл, диктор, дубляж актері және сонымен қатар педагогика саласында жұмыс істеймін. Енді біз осы басқа да жігіттер бар біздің тобымызда. Біз негізгі осы жаңағы TikTok-та түсірген видеоларымызды көбінесе осы 3-4 жігіт болып түсіреміз. Бәріне сәлем, менің есімім Ерсұлтан, Ерсұлтан Ырымтай. Мен дубляж актерімін, диктормын және негізі мамандығым актер. Қайдан мұнда де. Есімім Нұрахметов Талғат, диктор, әнші, вокалист, оперный әнші, кино актер және де дубляж актері деген ба? Бизнес таңдау ұсынады деп бастаймыз енді. Көрермендерге сәлем. Бәріңіз бақытты болыңыздар. Енді тамал кешегін бір қайталай жүрікші, Билайнда және де Red Bull-ды. Біз ана монтажда кішкене музыкамен кешексіздер сияқты жасап көрек. Давайте бірінші Билайн бастаймыз. Мен соңында айтайын. Давай, сен бастай. Билайн, жарқын жақта өмір сүр. Билайн, жарқын жақта өмір сүр. Билайн, жарқын жақта өмір сүр. Екінші Red Bull, еп? Red Bull ма? Да, соңым мен болайын. Сен айтып жатыр. Да, мен бастасын. Red Bull қанағаттандырады десең. Қанағаттандырады, қанаттандырады. Қанаттандырады ғой негізі. Да. Red Bull қанаттандырады. Red Bull қанаттандырады. Red Bull қанаттандырады. Әншілік қабілетін осындай кезде қолданады енді. Жақсы, өте қызық. Маған бұл сала өзіме жақын, ұнайды. Біз енді ана кім Нышанбек деген жұбанай кісіміз бар, жақсы араласамыз. Сол кезде ресторанда, кафеде отырған кезде официанттарды әртүрлі дауыспен шақырып, өзі сондай веселый адам ғой негізінде. Сол бұрын ана Тачки деген мультфильм шыққан кезде, сол соның дауысымен өскенбіз. Кейін мен Нышанбекпен араласып жүріп, білмейді екен ол дауыс, именно сол Нышанбектің дауысы екен. Кейін бір өзі отырып, короче, осындай мен кезінде Ташкент салғанмын деп дауысын салған кезде, кәдімгі балалық шағым алдынан өтті ғой. Сол былай айтқанда, сіздердің дауыстарыңыз енді бұл бір киелі не ғой, талант дейді ғой енді. Елес ерткен. Есіңде ештеңе жоқ па? Чихиро менің атымды атап шақырғаны есімде. Оның дауысына ұмтылдым. Солай ма, Чихиро де, нағыз махаббаттың күші
осы шығар. Деп мына жерде музыка. Бір үзінді бар, біздің достаған елесерткен деген анимеден үзінді. Толық метражды аниме бар, көрсеңіздер болады. Сіздер үшеуіңізді үш немен сап көріңіздер, тоғыз адам болады, тоғыз дауыс болады осында. Қалай болады екен? Әртүрлі бір любой кезген сөзді айтып. All of this дейді ма? Кеттік. Үш дауысты. Давай. Ана мұзды өлке деген бар, холодное сердце. All of бар ғой, кішкентай қар. Қар деп. Снеговик. Сор болт төсі суық қаптайды аспан. О, Анна. Мен қартайып бара жатқан секілдімін. Дейді. Содан кейін алдар көседегі бес шайтан. Ей, алдар көсе. Тоқта. Содан кейін қошқар мен теке. Ей, қошқар. Неде күттің? Күтсеңші мені. Дейді, соң жас бала. Менің атым Питер Паркер. Мен қалай Бостондағы жаңа өрмекші адаммын. Содан кейін шал емес тағы не? Волан-де-Морт. Гарри Поттердағы. Бәрін шықсайшы. Бәрін шықсайшы. Гарри Поттер өлді! Енді Хогвартстың жаңа басшысы мен болам! Кет. Давай, нормал. Сен түспей басында. Мен енді кейіпкерлерім, өзім кейіпкерлерімді ұстайын. Мен Соникпін, супер қуаттың кішкен, тайғана супер жиынтығы. Бұл Соник, кішкенді жас дауыс. Орташа дауыстан алатын болсам, кішкене подросток, бұл мен өрмекші адаммын, менің атым Майлз Моралес. Бұдан мысалға менің өзімнің көрермендерім білетін шығар, CJ-ді дауыстағам, GTA San Andreas-ты. Мен Grove Street отбасынанмын, CJ, Карл Джонсон. Примерно солай. Және соңында айтып кетейін, анимеден бір өзімді. Өшіріңді! Бан! Қай! Қай! Мен тіпті не айтарым өлімі алдым адан кейін, дауыстардан кейін. Мен ең басында жаңа қара нәсіл жігітті дұрыстап бастадым. Ондай бір қара нәсілді жігіттер өздері бүйтіп сөйлейді. Оу, я, what's up, my nigga деген сияқты. Мен тұрамын да. Йоу, бұл ашы шындық деген сияқты бастайым. Жаңағы үлкен Тор дайды. А, Тор бар екен. Тор бар. Менің атым Тор Одинсон. Және мен кек алушымын деген сияқты. Мәтін білмеймін былай жатқа. Тағы. Гений филантроп. Тони Старк. Менің атым Тони Старк. Гений, плейбой, миллиардер, филантроп. Деген сияқты. Шазам. Қалай едің? Бейли Бэтсон. Мәтін ұмытып қалдым. Мен жібірдім. Тоқтай тұрыңдар, жоқ да. Қандай жоғары? Мысалы, жоғары дауыс жаңағы Шазам дауысты, мәтін ұмытып тұрмын да қазір. Тоқтай тұрыңдар, жоқ, жоқ! Деген сияқты дауыспен жоғарыға көтерем. Одан кейін төмен жаңа шалдарды үлкен жастағы. Иә, анау шалдар. Так, мысалы, жоған дауыспен айтып көрейін. Өте әсерлі. Бұдан қиынырақ болады деп ойладым. Аз сөз алтын. Көп сөз көмір, онсызда біраз нәрсе айтып қойдым. Ал енді әңгімен аяқтайық, деген сияқты. Баритондардың осындай енді. Олардың жеткен, да. Табиғат. Негіз дауыс деген табиғаттан беріледі ғой. Соның өзіндік бір жететінің өзінің шегі болады сол жерге дейін диапазон. Сол сияқты тенорлар мысалға баритон басты сияқты бір үлкен төмен дауыста сөйлей алмайды. Мысалы баритондар жоғары қат бір жоғарыға бара алмайды деген сияқты ғой. Негізі мысалға бір нақты нелер бар ғой андай жаттығулар. Соны жасаса келе ма негізі дауыс қанша уақытта келеді? Дауыс негізі бұның бәрі болшы кетті ғой жаттығу. Тренировка жасайсыздар ғой мысалға денесіне біреудің өзінің генетикасы болады. Генетикасына байланысты сіз оны одан сайын дамытсаңыз күшті бір элефтер шығады деген сияқты. Сол сияқты сіз өзіңіздегі бар нәрсені дамыта аласыз. Мысалы сіздің өзіңіздің бір дауысыңыз бар, дауыс бәрінде бар негізі. Әркімнің өзіне сай бір тембрі бар. Енді сізде бір кемшіліктер болуы мүмкін, жаңағы дефекттер. Ұңды айта алмаймын. Немесе кейбіреу ыр деген әріпті айта алмайды деген сияқты. Кекештенеді деген сияқты әртүрлі. Дауыс бар, тек сол дикцияны, дұрыс демалуды,
Мына артикуляцияның жұмысы, сөйлеу аппараттары дұрыс жұмыс істеу үшін жаттығулар бар арнайы. Мысалы, артикуляция бар, демге арналған диафрагма, түрлі жаттығулар бар, соларды жасау арқылы кәдімгідей спортпен шұғылданғанда, бокспен айналсаңыз, сол сияқты ғой, мысалы, күнде жаттығу істеп, күнде жаттығумен дамыту керек. Бұл және бірінші только жұмысы. Кейін ол нәрсе жаңағы, егер дикторлық жасаймын десеңіздер, оның интонациямен оқудың оның басты, оның барлығын тәжірибемен адамдармен үйренуіңіз керек болады. Дубляж, оған актерлық шеберлік қосылады одан кейін. Актерлық шеберліктермен кейіпкерді қалай көру керек, қандай негізі курс алып оқыған дұрыс. Иә, егер өткені тезірек болады. Ұзақ процесс. Біз енді біздің кезімізде ондай ешкім болмады оқытатын. Және өзіміз әртүрлі қалада болдық, бүйтіп келуге мүмкіндік болмады. Жан жақтан іздеп бізге көп уақыт алды мысалы келуіміз. Негізі дауыс көп нәрсе шешеді. Мысалы, біз жұмысқа адамдарды алған кезде де сөйлегеніне, несіне, бәріне қарайсың ғой. Мысалы, баяу сөйлеп тұрса деген сияқты, өз ойын дұрыс жеткізе алмаса деген сияқты. Дауыс негізі кез келген салаға керек қой. Мысалы, жаңағы бизнесті өз жаңағы тауарын сату үшін деген сияқты. Мұғалім болсаң, оқушыларға бір материалды түсіндіру деген сияқты. Жаңағы адамдармен коммуникация көбірек қажет болса, жаңағы сондай жұмыс талап сондай болса, дауыспен адамды қаратып алу, бауырап алу деген сияқты. Бір мысалы, бүйтіп отырып, сәлеметсіздер ме, бүгінгі тақырыбымыз деп отырып, сабақ өткізсең де оқушылар бүйтіп отырады сен. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі біздің тақырыбымыз осындай, ал кім айтады деген сияқты естіп. Мысалы, мына подкасттың өзінің қазір біз өте бір жаман микрофонмен естіп, дауыссыз айтып отыратын болсақ, көп адам көрмейтін еді. Бірақ дауысымыз жақсы болып, видеомызды даже телефонмен ұстап көрсеңіздер, адамдар дауысы жақсырақ бәрібір видеоны көреді. Себебі бізге дауыс маңыздырақ болады бұл нәрседен негізі көп жағдайда. Енді бұл жігіттер өте танымал негізінде. Түрлері танымалды көбісі. Сіздер қалай келдіңіздер бұл неге, мамандыққа, салаға? Жалпы енді бұл салаға барлығы былай ең алдымен қызығушылықтан басталады да, бәрі қызығады, қалай істейді, қалай оқиды, қалай ана дауысты келтіреді деген сияқты. Барлығымызды ортақ бір байланыстыратын бұл ең алғашқы қызығушылық. Барлығымыз бір фильмдерді көреміз, оларды орысша көреміз, жарнаманы көреміз, ана теледидардан қалай істейді, қалай жасалады деп өзіміз байқап көреміз. Одан кейін мына TikTok-та трендтер пайда бола бастады, қазақша мемдер шыға бастады, әзілдер, андай бір үзінділер алады да, андай қазақша бір жазумен қойып қояды, арасында бір дауыстар қойып қояды, сосын өзіміз бір жобаларды қазақша дыбыстап көрейік, аударып көрейік, біздің дауыспен қалай естіледі екен деген сияқты қызығушылықпен бастағанбыз енді. Мен өзімді айтатын болсам, соларды көрдім, трендтер шыға бастады, өзімді қайталап көрдім, сөйтіп ең алдымен мен жаңағы поэзия бар, өлең бар, әртүрлі жарнамалар бар, соларды қайталап өзім оқып көрдім. Одан бертін келе жаңағы тачки деген сияқты мультфильмдер, фильмдер, сериалдар, соларды былайша айтқанда бүйтіп өз дауысыммен дыбыстап, кейіпкерді дыбыстау қалай екенін былайша қызығып, зерттеп, үйреніп көрдім. Енді барлығы да солай бастады деп ойлаймын. Yeah, енді біз бастауымызды айтатын болсақ, негізі біздің барлығымыз топта бармыз, бір Dopamine Voice деп аталады. Бұл жаңағы әуесқой жан жақтан жиналған жігіттердің, осындай дубляж актерлардың әуесқой бір қалада мына жиналғанымыз. Қазақ контентін дамыту үшін қазақ тілінде көптеген жаңағындай мультфильмдерді, негізі біз басында анимеден бастағанбыз. Аниме, қазақша анимелерді аударып қазақшаға. Және сол арқылы TikTok желісінде, Instagram желісінде, барлық жерлерге, YouTube-қа салып, біз кішкене өзіміздің көрермендерімізді жинап, қазақша да осылай жасауға болады, көруге болады, орыстардан кем емес, керісінше даже орыстардан көрі біздің қазақ тілінде ол нәрсе жақсырақ естіледі, әдемірек естіледі деген сияқты. Көп хейт болса да, басында солай бастап, біз Dopamine Voice деген үлкен топпен жұмыс жасап, әлі күнге дейін сол топтамыз. Бірге келгенбіз негізі. Сол топтан жиналып, кейін арамызда осылай бір-біріміздің қызығушылығымыз бар, осы нәрсемен айналысқымыз келетін қыз жігіттер осы Алматы қаласында жиналып, әрбіріміз әртүрлі қаладамыз негізі. Жиналып осы жерге, осы қалаға келіп, әртүрлі мысалға кастингтерге барып, қазақ фильм болсын, жаңа басқа да студиялар болсын, кастингтерден өтіп, бірге ресмилікке өткен жайымыз бар негізі. Ең қызығы, біз басында әртүрлі қалада болдық қой, біз онлайн бастадық та. Негізі бұл салада былай барлығы бір жобаны дыбыстау үшін онлайн деген өте үлкен мәселе да.
Мысалы, микрофон керек болады, әрқайсы микрофоны әр түрлі деген соң, сапасы әр түрлі болады. Оны түзеу керек, мүмкін біреу қате оқып қалады, қате дұрыстап қалады. Біз онлайн бастадық, сол кезде жігіттермен былай сырттай таныс болдық, сосын бір командаға келіп, барлығымыз осы Алматы қаласына жиналдық. Енді Талғат, өзің айтып жіберсең, қалай бастадың? Мен өте қызық болды ғой. В общем, қалай? Опять же айтқанда, TikTok желісінде как раз сол уақытта карантин уақыты басталды. Енді адамдар не істейді? Сол уақытта қазақ тілінің қайтадан жандануы, тренд бола бастауы. Одан кейін каждый фильмді көрген кезде, мультфильмді көрген кезде отырып, әрбір жаңағы айтқан сөздерін аударып алып, оны біз қайталай береміз, айта береміз. Даусымыз келгенше, даусымыз емес, ырғақ. Дауыс ырғағы келгенше әріптеріміз таза шыққанша соның барлығын қайталай беретініміз. Отырып алып жаңағыдай Билайн жарқын жақта өмір сүр. Оның өзін айту оңай емес та. Оны 15 рет, 20 рет айту керек таза шығу үшін. Сөйтіп отырып күнделікті бірнеше ай бойы жалғастыра беріп әйтеуір шықты. Одан кейін мен Ерасылдармен танысқасын, бір-бірімізге жазамыз, танысамыз. Негізі актерский оқығансыздар, сіздер? Мен оқығанмын. Сіз жүргенде ма? Жүргенде оқығанмын. Төрт жыл бітірдім. Төрт жыл емес, екінші жылдан кейін оқудан кетіп қалдым. Өзім белгілі бір себептермен. Бірақ сол кішкене базамен. Негізі бұл актерлық оқу маған осы нәрсеге алып келмеді. Керісінше барлығымыз осы кішкентайымыздан шыны керек. Сол қабілет дейді ғой. Мультфильмдер болсын, жаңағы фильмдер болсын қазақша. Соларды қайталап өзімізбен дауыстан ауытқып кеттіңдер ғой былай айтқанда. Сол үшін қайта келдің. Иә, сол нәрселермен қарап келіп, енді өнерге кішкене барлығымыздың іштей тартылысымыз, қызығушылығымыз болғаннан кейін бәрібір сол нәрсеге келдік. Осы қызығушылығы бар адамдар жиналдық қой. Осы жерде тағы бір қоса кететін жаңағы көп ойлайды да, бұл салада таза актерлар ғана істеу керек деген сияқты. Мүмкін қызығатын адамдар көп, мысалы қазір бізді көріп отырғандар қызығуы мүмкін, мен де істесем қайда барсам болады деген сияқты. Ең алдымен бұл жерде көп еңбек ету керек, тәжірибе керек, дауыспен жұмыс жасау керек, жаттығулар әртүрлі. Мысалы мен мамандығым негізі мұғалім болса, мен жаңағы қызығып барлығымыз жиналғаннан кейін біз әуесқойдан ресми жобаларға өте бастадық. Кәдімгі профессионал кәсіби актерлермен бірге жұмыс істеп, олардың тәжірибесін алып, бізге кеңестерін айтып, қателерімізді түзеп, сөйтіп тәжірибе алмасып, бірге осылай үлкен жобаларды әлі де атқарып келеміз. А қандай үлкен жобалар жасадыңыздар? Үлкен жобалар осы уақытқа дейін жасағанымыз, енді бұл салада көбіне конфиденциальность деген нәрсе бар. Олардың бүйтіп атын атап, нақты бүйтіп айтуға болмайды, бірақ голливудтық фильмдер бар, кинотеатрға шыққан өзіміздің туындылар бар, Қазақстан, Ресей бүйтіп бірлесе түсірген, шыққан бар, телеарналарға шыққан бар. Онлайн платформаларға шыққан фильмдер, сериалдар, мультфильмдер бар. Оны көргенсіздер деп айта аламын енді. Сіздер TikTok нені былай енді дұрыс қайтса болады? Соң кезде қарамдар өте жақсы екен де, прям қолға алып жатсыздар ма деген сияқты. Былай ғой, негізі осы уақытқа дейін біз қанша болды айналысқалы, өзіміз бастаған кезде TikTok желісін бастадық деп айттық қой. Негізі сол кезден бастап бармыз негізі біз. Тек біздің түріміз жоқ дейді. Бұл салада былай ғой, біз кадрдың сыртында осылай микрофонда жерде экран бар, дыбыстап отырамыз осылай. Қайдасың, не істеп жатсың деген сияқты дыбыстаймыз. Ал ар жақта ол актерді көреді, кейіпкерді көреді. Дауысымызды естиді, дауысымыз таныс, бірақ түрімізді білмейді. Бір жазулармен бір видеолар саламыз негізі. Біздің дауысымызды осы уақытқа дейін кез келген адам естіген деп ойлаймын негізі. Видеоларымызды көрсе таниды. Бірақ біздің түрімізбен түсірмедік, түрімізді білмейді ешкім. Сол үшін мен бір видео түсірген едім. Бұрынғы өткен балалық немен салыстырып. Енді біз қайтып келмейміз деген қандай тексті. Сол негізі осы жігіттік екен. Мен кеше TikTok-тан көрдім. Тағы бір рет айтса болады, что халық түсіну үшін. Ал айтып жіберейік. Мына жерде Another Love деген өлең болу керек қазір. Иә, монтажер. Ол маңызды. Өте маңызды. Йоу, біз есейеміз. Бұл деген енді біз бұрынғыдай жиі сөйлесіп көріспейміз деген сөз. Бұл ащы шындық, бірақ егер бір-бірімізді қайта көрмейтіндей күн туса, сені кездестіргеніме өкінбейтінімді біл. Өйткені біз туралы естеліктер, олар мәңгіге сақталады. Барлығы шынайы болды. Көріскенше! Өте күшті. Маған қатты ұнайды. Өйткені бұл шынымен де балалыққа бір алып баратын
дауыс болды енді. Біз көп, мен көп көрдім. TikTok-та көп салды, Reels-тар көп салды. Бұрынғысы мен несі. Қызық болған жері мынандай да, дәл осы үзіндіге мен ондай өте көп бір еңбектен деп айтсам болады. Енді қысқа үзінді болса да, бұл бір шетелдің афроамерикандық қателеспесем, өзінің бір видеоларын түсіреді, сондай. А, столда отырып алып түсіреді емес пе? Қараңғыда. Иә, қараңғыда алады. Шеттен бүйтіп келетті. Йоу, бастайды. Мен соны көрдім. Орысшасы бар екен. Оны неге қазақшасы демеске? Аударып көрдім мәтінін. Өте мағыналы, өзіме өтті басында мағынасы. Кәдімгі ностальгия, балалық шақ жаңағы еске алатындай. Аудардым, дыбыстадым. Дыбыстағанның өзіне де бір екі рет дыбыстай салып шығарса да болатын еді. Бірақ мен өзім бір 10 рет қайтадан дыбыстап, 20 рет дыбыстап, соңында музыканы қойып, әдемілеп шығардым. Бірақ түрін салмадым. Ол Инстаграмда жақсы қаралым жинады. Ары қарай оның рекомендацияға шығады ғой Reels-тан. Оны алып та былай басқа біреулер TikTok-қа салып, тек жаңағы тренд қылдырып, ностальгияның тренді қылдырып, түрлі суреттер салып, жаңағы ойындарды салып, сөйтіп тренд болып кетті. Окей, бұл есім қалай еді? Ерасыл. Ерасыл. Ерасылдың дауысын осылай бірден көрдік. Енді сіздерден әрқайсыларыңыздан қай видео примерно халыққа шықты? Халыққа шыққан енді менің... Сізде Red Bull қойдым, ә? Red Bull. Жоқ, Red Bull деп. Жоқ, Red Bull емес. Red Bull қақсы еді дауысыңыз. Red Bull-да. Мен айтайын, Red Bull-дың видеосында мен болмаған деген. Жоқ, Red Bull деймін. Ана, Red Bull. Red Bull, иә. Red Bull жоқ. Дауысыңыз қай деген. Жоқ, бұл көбінесе жас болғаннан кейін андай жіңішке жоғары дауыстарды дыбыстайды. Ана Red Bull сондай ойнақы бір. Red Bull өрмекші адам мысалы дыбыстайтын сол. Негізі мен Инстаграмда кішкене діни анимациялық видеоларды дыбыстаймын. Анимациялық видеолар көрген. Сондықтан TikTok-тағы бір кейбір менің звуктарым бар, мысалға жам. Қандай жігіт таңдайсың? Бай әлде бойысын? Бай. Бай әлде танымал? Бай. Жарайды. Бай әлде ақылды? Бай. Сөзімді аяқтап алайын, жарай ма? Жақсы. Жарайды. Бай әлде әлде әдемі? Бай. Жақсы. Бай әлде танымал? Бай. Онда неге маған тұрмысқа шықтың? Басым істемей қалғандықтан тұрмысқа шықтым. Себебі саған ғашық болып қалдым. Орта көргеміз. Әйелге гүлді мерекелерде ғана беру керек. Әйтпесе басыңа шығып кетеді. Жарайды. Жаным, бүгін бал күні. Ал сен менің тәттімсің. Міне саған гүлдер. Деген сияқты. Анимациялық видеоларым бар. Сол видеолармен кішкене танымалдылығымыз бар еді. Ондай бар. Бар, сәлі пәл. Күшті, күшті. Аха, сізде? Менде ондай жоқ енді. Ондай жоқ. Бірақ мен жігіттермен қосылып, мен TikTok бастағалы бері алдағы уақытта болады деген ойдамыз. Бұл жігіт бізде көбінесе камераға бит ойнамыз жағынан да, алдымызда да, актерлік жағынан да. Және сөйлеуге түседі. Дубляждан гөрі қазір өзінің мамандығы опера бағытында қазір сол нәрсеге көбірек көңіл бөліп жүр. Күшті, күшті. Сериалдарға түсесе, актерді шақырса, иә. Күшті. Біздің сериал алса, иә. Келесі ай сериалымыз шығады. Соған актерді шақырамыз енді. Актер қылып. Қызық. Негізі, өзіме өте андай. Күшті. Дауыс деген, актер, жалпы шығармашылық адамдар өте қатты ұнайды. Негізі мен андай бизнес таңдау арнасы жүргіземін деп жүргізген жоқпын. Мысалы, случайно кеп қалған адамдан, вообще бизнеске қатысы жоқ адам ғой негізі. Бірақ маған анда сериал, кино түсіргендер бұрыннан сондай бірдеңкелер, роликтер түсіріп, бұл енді андай ақша керек болғаннан кейін келдік деп жатады. Сонда бизнес таңдау арнасы сөйтіп жүргізілген. Кейін әйтеуір енді халыққа пайдамыз тиіп жатқаннан кейін жалпы көп лайфхактар, көп бизнеске деген бағыт бергеннен кейін жалпы кейін ұнай бастады. Бірақ енді алла қаласа сериалымызды да тоқтатпаймыз. Біз қандас деген сериал түсіргенбіз. Көрсеңіздер, көрмесеңіздер негізінде. Соның шақкенмен. Бұйыртса, осы келесі айда жақсы бір сериал шығады. Қазір дайындық үстінде. Енді арғы әрекеттік. Бізде бизнес таңдау арнасы. Баған айтып өттім ғой, негізінде ескерттім. Жігіттер осындай табыс туралы айту керек болады деп. Соған кішігірім тоқталып өтсек. Өздерінің табыстарын айтыңдар және де жалпы еліміздегі ең жақсы табыс тауып отқан сіздердің ойларыңызша осы дауысырған мен кім деп ойлайсыздар? Мысалы мен білемін тамадаларды білемін, которые дауысын қолданып тамада болып кеткендер деген сияқты ғой енді. Енді ең алдымен біз жаңа айттық, қызығушылықпен бастадық.
яғни қызығушылықпен бастағаннан кейін ол ең басында табыс әкелмейді бізге. Өзіміз бүйтіп байқап көреміз. Мақсатымыз да ол табыс болмады. Мақсатымыз табыс емес, бірінші үйреніп, жаңағы өзіміздің бір орнымызды қалыптастыру деген сияқты. Сөйтіп бастадық. Одан кейін біз уақыт өте келе мынандай нәрсе бар ғой, хоббиіңді, ұнайтын нәрсеңді бүйтіп табыс әкелетіндей деңгейге жеткізу керек деген. Ол сол кезде ол сенің сүйікті жұмысың, одан жалықпайсың, шаршамайсың деген сияқты. Оның қиындықтарын да сезбей қаласың былайша айтқанда. Сол қызығушылықтан бастадық, ары қарай ол бізге табыс әкеле бастады. Өзіміздің әрқайсымыз мысалы тембрларымыз бөлек, өзіміздің дауыстарымыз белгілі бір жарнамаға немесе бір видео роликтерге келуі мүмкін. Сондай тапсырыстар ала бастадық. Әрқайсымыз сөйтіп өзіміздің күнделікті қажеттіліктерімізді өтеп дегендей. Одан кейін біз жаңағы кастингтерге бара бастадық, ресми студияларға барып, мысалы кәдімгідей бір жобадан кәдімгідей қаражат алып, өзіміздің рөлдерімізді ұстап, сөйтіп табыс таба бастадық. Оны енді нақты мынанша деп айта алмаймыз, өйткені біз жобаларға жазған кезде, қатысқан кезде қол қоямыз. Бұл ақпарат айтылмайды, авторлық құқық бар деген сияқты. Енді менің ойымша ең көп табатын, әрине кез келген сала бойынша ол өздерінің белгілі бір деңгейлерін қалыптастырған, өздерінің орнын қойған, тәжірибесі бар, бірнеше жыл істеген, жаңағы бренд войстары бар, мысалы жарнамаға келетін болсақ. Одан бөлек той саласында жаңағы той жүргізетіндер бар. Олардың танымалдылығына қарай, тәжірибесіне қарай, жаңағы дауыстарына қарай, соған байланысты өздерінің гонорарлары бар, былайша айтқанда. Одан бөлек жаңағы біздің үлкен ағаларымыз бар. Азамат Қанапия, Қазбек Қасым, Қуат Ахметжанов деген сияқты. Біз Қазбек Қасым деген хит-тв жүргізетін кісі емес пе? Бұрын жүргізді, иә. Караоке такси деген бол. Жаңағы негізі Билайн деген сол кісі айтқан. Ең алғаш. Біз соны есейіп, соны тыңдап өстік қой енді сол жарнамаларды. Күшті. Солай жалпы. Біз білетін Қайрат Әділгерей. Қайрат Әділгерей, иә. Ол кісі Инстаграмға салды. Дубляж саласында, иә. Дубляж, озвучка екеуі бөліне ма? Негізі бөлінеді, иә. Оны көп адам былай байқай бермейді де. Дикторлық басқаша, дубляж. Дикторлық бағыт бар. Дикторлардың өздерінің бірнеше бағыты бар, мысалы жаңалықтар жүргізетін, жарнама оқитын, жаңағы кітаптарды оқитын, дыбыстайтын деген сияқты. Одан бөлек дубляж саласы бар, жаңағы кейіпкер дыбыстау. Ол екіге бөлінеді. Мысалы жаңағы кинотеатрға шығатындар бұл синхрон дубляждар. Толығымен түпнұсқадағы дауыстар алынады, мысалы ағылшынша болса ол дауыстар алып тастайды, бәрін істейді, сосын қазақша дыбысталады. Демін, оның күрсінгенін, құлағанын, физикасын жасап деген сияқты қозғалыстарын бәрін. Жыласа жылап, күлсе күліп, барлық кадрда мысалы темекі шегіп тұрған, оның барлығын жасау керек болады. Каждый вдох выдохтардың барлығын жасап, дубляж бағыты негізі сол актерлыққа көбірек бағытталған. Актер адамдар айналысатын нәрсе негізі іштей. Ода актерлық шеберлік болу керек дубляжда. Және жаңағы екіншісі войс овер. Біз үйреніп қалғанбыз за кадр деп, за кадровое озвучивание деп үйреніп қалғанбыз. Яғни мысалы оны біз дорамаларда байқаймыз, түрік сериалдарында. Жаңағы арнаның өзінің дауыстары шығып тұрады. Біз мына жақта бір мағынасын сол сөйлемді аударып берсек болды, сәл бүйтіп кішкене беріп, иә, за кадрдың талабына сай войс оверға. Өйткені ол жерде бірнеше бөлім болады, уақыт шектеулі, сериалдар көп. Кореяның аударған не бар ғой, қалай еді, бір компания бар ғой, Россияға аударған, бір қызған аударады Софтбокс, иә, студия Софтбокс представляет деген. Неге қазақша сондай не жасап көрмедіңдер? Біз бір қызға айтайын сізге, біз негізі жасап жатырмыз сондай. Жасап жатырмыз. Ол қалай аталады? Бізде Дем студиясы деген. Дарама ма? Бар шығар, иә. Дарама. Дем студиясы ұсынады жарқыраған қарбыз деген сияқты. Бізде негізі Дем студиясы, менде көп адамдар таниды, біздің дауыстарымыздан ассоциациясы бар. Ол сайтта ма? Неде ма? Ютубта ма? Біз телеграм арнаға шығардық оны. Былай, сайттарға шығып кетуі мүмкін, егер былай біреулер алып салса. Сайттарда басқа енді аттарын атамай қойып, бірақ бар негізі сайттарда. Пиратский сайттар олар, заңсыз бізден алып жатқан. А монетизация қалай ойладыңдар негізі? Түбінде қалай табыстауым деп ойладыңдар? Біз басында енді. Сол бокс мен ойымша мықтататын сияқты. Жоқ. Ондай емес. Мен ақша таппайды олар. Сол бокс қаншама жыл келе жатыр, бірақ бұл нәрседен ақша таппайды. Кейде мынау өздерінің дорамасының арасында букмекерлік контораларды жарнама арқылы солай айтып ақша табады кейде. Ал көп жағдайда негізі олар мүлде бұл нәрседен ақша таппайды.
Софтбокс. Қаншама жыл жүрсе де, дораманың... Может, YouTube-қа өту керек. Дораманың азбучкасы олармен ассоциация болса да, всегда олар болмайды. YouTube-та енді авторлық құқық бар қой бәрібір. Толық бит бөлім салуға болмайды. Кейбіреу салынса, кейбіреу салынбайды деген сияқты. Жалпы қиын десе ғой, иә. Жалпы сондай енді. Сол енді бұл осы профессияның, бұл мамандықтың сол минусы сол шығар. Егер өзің ресми істемесең, бұл нәрсені жаңағындай бағыттармен істейтін болсаң, осындай үлкен бір платформаларға сала алмайсың. Сонысы жаман. Менің есімнен мынандай сөз айтқан ең басында бастап жатқан кезде. Бұл қазақша дыбыстау, қазақша дубляж деген сендер өздерің қызығушылықпен бастадыңдар. Сондай тұрғыда қараңдар, сендер бұлармен бүйтіп байып кете алмайсыңдар деген сияқты. Қазіргі деңгейді көріп отырсыңдар өздерің деген сияқты. Оның барлығын түсінеміз, бізге ұнайды, біз істейміз. Ұнаған ісіңді істеген соң ол ар жағында бір деңгейсіп болады деп сенеміз. Бұл нәрсе дамымау Қазақстанда. Енді қазір бір деңгей көтеріп келе жатыр. Мысалы, біз шықтық, басқа қалада басқа жігіттері бар деген сияқты. Осыдан 2-3 жыл бұрын жастарда болмаған бұл іспен айналысатын. Тек қана сол телеарнада көріп жүрген адамдарымыз, сол кісілер ғана болған. Жастар мүлде болмаған неліктен? Себебі бұл нәрсеге ешкім қызықпады және оқу болмады. Бұрын оқып кеткен кісілер істеді. Ал қазір сұраныста жас дауыстар, жас адамдар осы нәрсемен қызығатын, жас дауыстар керек, бірақ оқу жоқ. Сондықтан біз сияқты жан жақтан осы нәрсеге қызығушылығы бар, осы нәрсемен айналысатын, кәсіби түрде айналысқысы келетін адамдар жиналып осылай қазақ тілі үшін, қазақ контенті үшін жастарға, басқаларына кішкене бірдеңе қалдыра алатындай тіл деген нәрсе негізі қазақ тілін жастарға насихаттау үшін, мысалға балалардың өзін кішкентай көру үшін, мысалға YouTube-тан олар орысша, ағылшынша мультфильмдерді көріп өседі. Және ағылшынша сөйлеп жүреді, мысалға орысша сөйлеп жүреді деген. Қазіргі қоғамдағы ең басты мәселелердің бірі деп ойлаймын, соны. Жаңа балалар, інілеріңіз, қарындастарыңыз қарасаңыз, олар тастап кетеді, телефон бере салады, телефон алады, орысша бірден көріп отырады. Ну, енді орысша емес, басқа бір тілді алсақ та. Өз тілімізде бүйтіп тілдер шығып. Қазақша сол контентті біз көбейтсек, өзіміздің мультфильмдеріміз кішкентай балаларға арналған бар. Жаңағы жасөспірімдерге арналған, мысалы, анимелер болуы мүмкін, сериалдар болуы мүмкін. Әр қызығушылық әртүрлі өскен сайын олардың қызығушылығы да. Телеграмға платный істеп көрмедіңдер ма? Телеграм біз негізі істеп көргенбіз. Жауға арна деген сияқты. Ең алдымен, мысалы, қанша адам сатып алды? Қанша адам дегенде оны қанша адам екенін естіп жүрмін. Бірақ негізі жақсы болады. Жақсы негізі андай ғой. Мысалы, мен көп талантты адамдарды көрдім. Жалпы өз енді прям 70 жыл өмір сүріп саған жоқпын, но бірақ мен қазір 27-демін ғой. И көп нелерді көрдім. Сендер сияқты ғой, енді жаным жүрді, короче. И бір жыл өтті, екі жыл өтті, короче. Өшті де қалды ғой. Сол үшін ғой мен айтып отқаным, жалпы қазірден енді ойлау керек та, бәрібір табыс алып келсе бұл нәрсе. Мысалға бізде бизнес таңдау арнасы табыс алып келеді. Табыс алып келмесе өте қиын. Мысалы, мына студияның ақшасы бар, ана жұмысшылар, мобилографым бар, видеографым бар. И түбі сол нәрсеге ертерек бастаған дұрыс та. Мысалы, елімізде ол қатты дамымаған, бірақ Россияда неде, мысалы, телеграмдардың подпискасы қанша ақша тұрады. Кино нелері бар, кинопоисктар бар, нелері бар деген сияқты платформалар. Енді бәрін негізі ойлау керек. Ол жақта орыстарда енді аудитория көп, СНГ бойынша адамдар көреді. Ол қаншама жылдан бері келе жатқан нәрсе. Және жаңағы айтып отырсыз ғой, өшіп қалады деп. Біз негізі өшіп қалғанбыз. Талай рет өшіп қайтадан жанданғанбыз. Өшіп, уже қазір өшкеннен кейінгі процесс. Семьяларың бар ма? Семьяларымыз жоқ қазір. Семьяларың болған кезде түсінесіңдер. Түсініп келе жатырмыз енді. Келе жатырмыз. Айша айтқанда, Құдай қаласа үйленеміз. Сапалы нәрсе істейміз, бірақ халық сапалы нәрсеге қаражат төлеуге дайын емес. Біз қазір тегін істейміз. Иә, ол да бар, иә. Бұрын біз барлығын тегін істедік. Мысалы, қарапайым мына кинотеатрға шығатын фильмдерді алайық, Телеграмда біреу түсіріп алып, салып жібереді да. Соның өзінен уже байқауға болады да, мысалы, төлеуге дайын емес. Қанша барғанша мен көре саламын мына жақтан деген сияқты. Сапасы нашар болса да, соны көре салады деген сияқты. Сапалы нәрсе көруге дайын емес. Мысалы, дораманы қазақша көретіндер, мен ойымша, сол бокс сияқты ашып, Телеграмға жинап, партнер версиясын жасап. Мысалы, бізде спотовый сауда деген не бар, проектіміз бар, өзіміз жасап отырғанбыз. Ол жерде подпискамен Телеграмға кіргіземіз. Әр кірген адам 40 мың теңге ай сайын беріп отырады да. То есть ол беретін адамдар бар енді. Просто сіздерге может реклама бәрін дұрыстап қолға. Бізде Телеграмда бар, 20 мыңнан астам көрермен қазір қарап отыр. Және ол жан жаққа реклама істеген кезде, жарнама істеген кезде, жарты біз былай бөлек
за кадрой дедік қой, войс овер дыбыстайтын болсақ, в любом случае біз басқа біреудің продукциясын алып кеп пиратский теманы жүргіземіз да, ол қалай реклама істейміз мысалы. Жоқ, ол қазақша несі ғой, қазақшасын көргісі келетіндер сатып алады ғой. Иә. Қазақша нұсқасын. Біз болатындар бар, бірақ жаңа 40 000 деп айттыңыз ғой мысалы подписка. Жоқ, жоқ, бір 1000 теңге болса да. Иә, иә. Ол түбі-түбі көбет жайлап бақ. Көретіндер қазір көбіне жастар, жас балалар, қыздар, жігіттер деген сияқты. Ол барлығы 100% төлеуге дайын емес. TikTok-та стрим шықпандар ма? Шықтық негізі. Жоқ, біз барлығын қарастырдық. Олай ғой негізі. Адамдар енді қазақша көруге енді-енді үйреніп жатыр. Оларға бұл керек болғандықтан емес, қызық болғандықтан қарап жатыр. Сондықтан үлкен ақша қазір ақша төлеп тұрып көретіндей жағдай емес. Қазір бірінші құлақтарын үйретіп алу керек, кішкене-кішкене адамдарды тартып өзіңе. Және көп адам мен қызығып бұған тартылғаннан кейін бірақ кішкене ақша төлеуге үйрету керек сияқты менің ойымша. Стримға шығып қанша подарок алып, былай табыс тапқаныңыз ба? Стримге бір кәдімгідей кіріп ондай көп таппадық негізі ондай. Өзім өз аккаунтыммен кіріп былай жүргізіп көрдім негізі, байқап. Бірақ былай тұрақты жүрмен бүйтіп отырып ондай болған жоқ. Иә, оған да уақыт энергия керек қой негізі, біз басқа нәрселерден де басқа жұмыстарымыз бар мысалы. Уақыт оған да бөлу керек, ол да. Енді біз ақшаны ойлап қалған ана, дарбоз айтқан бизнес ақша ойлап қалған ана. Біз сол ақша ойлап қалған адамбыз негізінде. Өйткені кез келген біз амандасқанымыз ақша да бұндармен. Сіздермен жаңағындай біздің айырмашылығымыз сол, біз өнер адамдар, шығармашылық адамдары кішкене сол сапалы нәрсені бір шығармашылық. Біз енді Нышанбек ағаға да айтамын ғой, мен давайте мынандай реклама түсірмейсіз бе, бүйтпейсіз бе, сөйтпейсіз бе, ой мен деген андай құндылықтарын айтып несін айтып. Бірақ мен білемін да материалдық тұрғыда жалпы қала жағдай қалай болып жатқанша, сондықтан да енді әркім өзін таңдау енді, ол да дұрыс қой. Әрқайсысы әртүрлі, негізі бизнесмен де кез келген адам айналыса алмайды. Бизнесмен өзінің сол нәрсемен жанып тұратын, сол нәрсемен тәуекел етуге қорықпайтын адамды айналысады ғой негізі. Бізде де сол шығармашылықта бұл нәрсені біз ақшаны бірінші орынға қоймаймыз, табысты бізге өзіміздің істеп жатқан өнерді қоямыз, өзімізге жаңағындай ләззат алатындай процесс. Жоқ, күшті, жоқ, қолдаймын, өте жақсы. Бірақ енді өнермен табыс тапсаңыздар күшті ғой. Мүмкін ғой, бәрі мүмкін. Біздің мен ойым сол енді, просто әрбір қазақ бір бай бақуатты болса, жақсы өмір сүрсе деген. Мысалға TikTok-ты жақында ғана бастадық, қайтадан түсіріп бастадық, оның өзін мың құбылып тұрып бастадық. Оны үйтіп сіздер шақырады деп кім ойлаған? Мысалға біз әйтеуір видео түсірдік, жарайды, ертең көресіңдер, бір жерден әйтеуір біреу шақырады бізді дейміз да. Енді жақсы ниетте ғой, жақсы ойлағаннан кейін ол міндетті түрде болады, мүмкін емес нәрсе жоқ. Соны сөйтіп қарап отырып сіздер хабарласыздар, екі күннен кейін ба біз айтамыз, бір бірімізге айтып қоямыз, ертең көресіңдер, адам миллион жинайды. Сөйтсе миллион жинап кетіпті, асып кетті, даже асып кетті, асып жинап ақырындап келе жатыр. Бірақ енді өзіміздің жеке тиктоктарымызда ондай жоқ, ерасылдың тиктогын әйтеуір сеніп қойғанбыз, соныкімен кете береміз деп. Сөйтіп күрет салдық та енді соны жалғастырып жатырмыз. Дұрыс, күшті. Алда көптеген құдай қаласа видеолар болады. Қазақша контент көріңіздер, қолдаңыздар. Қазақ тіліндегі контентті бірге дамытайық, бірге қолдайық. Дубляжды, дыбыстауды жалпы өз тілімізді құрметтеп бір жоғары деңгейге көтере берейік. Иә, Қазақстанда негізі қатты бағалау керек. Мен Ресейде бір интервьюді естіп едім, сол кезде айтады да, декабрьға байланысты. Декабрьға неге Оскар берілмеді деген кезде, ана Американың түп нұсқасымен видеоны енді көрген кезде, андай тартпайды дейді да. То есть, бірақ Ресейдің озвучкасымен тыңдасаң, кәдімгі ана басқа әлем дейді да. Сонда ана кісінің дауысы не істеп тұр ғой, и адамдар ойлайды дейді, не үшін бұған Оскар бермейді, не үшін Оскар. А так оригиналын тыңдасаң, Оскарға лайық емес дейді. Ты пустая, пустая, никчемная оболочка женщины! Какого черта ты делаешь у меня в доме, если ты меня ненавидишь? You are an empty, empty, hollow shell of a woman! I mean, what the hell are you doing in my house if you hate me so much? Соған қарағанда енді дауыстың құдіреті шынымен де, не ғой, кез келген нәрсеге көрік береді деген сияқты. Сол үшін енді сол тілектеспін, енді жақсы не жүріп кетсе. Енді бізде елімізде кішкене анда қазақ ТВ деген бірдеңкелер шығып, платформалар шығып, жақсы сол жағынан табыс тауып отыр ғой енді. Сәлем сошылдар соған өтіп кетті енді, сол тілектеспін. Жақсы, одан бөлек енді бағаларың қанша негізі, бір озвучкаға қанша аласыңдар? Біз съемка көп жасаймыз, біз рилстарға неге Ресейден алып отырамыз, бағанағы айтқандай біз Ресейге төлейміз, бірақ ресейлер бізге қазақ
қазақша жібереді, короче. 30 мың теңге, 20 мың теңге бір видеоға. Минут ма или? Минутный, иә. Минут 30 мың теңге. Иә. Өзімізде ондай. Өзіміз дегенсе, сарсаң істеп беретін. Жоқ, мен білмейді екен. Біз Россияға береміз, олар қазақша жібереді. Шын ойлайды, бұлар қазақша біле ма деп. Бұлай ғой. Мысалы, қазақтың сіздермен мысалы, сіздер сияқты адамдар продакшн болды. Сол жерде база бар. Ол жерде базасында қазақстандағы актерлер, дикторлар бар. Сайт болу мүмкін. Тапсырыс өзіне қабылдады, өзінің сізге бағасын айтты, өз бағасын ұстап қалды, мына жаққа қазақ бір дикторға жазып берді. Оны алды, сізге бүйтіп жіберді деген сияқты. 30 мың алса, сізге өзіне бір 10 мың алып, 20 мың берді деген сияқты. Енді оның өзінде орыстар біраз үлесін өздеріне алып, ана дикторға 5 мың теңге берді саған жаққа. Қайда? Сол сияқты ғой, негізі посредниктермен солай жұмыс жасайтын болсаңыздар, енді біздің бағамыз одан кішкене сәл арзандау. Біз номерін келісеміз ғой, біз енді номер қалдырған ештеңе жоқ. Біз енді бизнес канал ғой, негізінде бізде біз мына адам көрсе де бүгінге кәсіпкер бір көреді де, андай не емес, жезуха емес, басқа емес, ана 3-4 миллион адам көрмейді, бірақ менің ойымша сапалы адамдар көреді. Сондықтан да біз номерін қалдырамыз, хабарлассаңыздар, егер реклама жағынан, дауыс жағынан керек болатын болса, рилсқа қолдансаңыздар болады. Қазіргі таңда кез келген негізі дауыспен креативті етуге болады, өте көп креатив. Тіпті біздің үшеумізді қолданып, өздеріңіздің қолдарыңызды жарнамаласаңыздар да болады. Жоқ, біз жасаймыз. Мен өзім қазір біз выпускті бітіргеннен кейін ала қаласа кесіп сөйлесерміз. Негізінде жақсы дауыс көрік тартады. Біз өзіміз енді өз дауысымызды өзіміз естігіміз келмейді бір жерде. Біз ана үйге кіремін ғой, сол кезде ана мамалар көріп отырады менің нелерімді, ше видеоларымды көріп отырады да, сол ұялып бүйтіп өзім дауысын өзім кетіп сол. Бірақ дикцияға білмеймін, қойдырмадым. Менде андай ым деген әріпті де айта алмаймын. Көбісі комментария жазады, неге айтпайсың, неге дұрыстап сөйлемейсің, қазақша әріптерін неғып дұрыс айтпайсың деп. Сондай бір проблемалар бар. Оқу керек енді бұйыртса. Біздегі нәрсе, бұрын вайнерлар болған болса, біздер жаңа поколениеміз дубляж актерларының вайны. Дубляждың вайнерлары деген сияқты. Дубляждың вайнерлары. Сондай бағытты көреміз деп жатырмыз. Иә. Жаңа леп, өйткені бұрындары әшейін просто вайн дауысқа мән бермес деген болатын болса, біздер дауысымызды қолданып тұрып вайн жасаймыз ба деген ниет бар. Вайн. Өйткені алдында сол TikTok түсірген кезде қызық көрдік те, біз өзіміз бірнеше сағат бойы ойландық, қарап отырдық. Негізі бізде мынандай болып қалған да, өз арамызда біз бүйтіп сөйлесе береміз да, не істеп жатсың, қайдасың, келдің бе, қалайсың, отырдың ба, қалың қалай деп. Өзімізге ол қарапайым сияқты естіледі да, ал сырттан бір көңіл қылса, ей үйтіп сөйлемеші, кинодағы сияқты сөйлеп тұрсың деп, ей осылай сөйлеймін мен деп айтасың оған. Сосын сөйтіп TikTok-қа жаңалығын айтып салып көрдік, адамдар қызығады екен. Сол қызығатынын біз ұмытып кеткенбіз ғой. Соны енді қайтан адамдар қызығады екен, жасау керек. Соны неге жасамасқа деп қайта түсірдік енді. Соны жасамасқа неге жасамасқа? Сол біраз құлдырауға кетіп қалдық, расын айтайық. Өйткені студияның ішінде қамалып отырғаннан кейін таңнан кешке дейін дыбыстап, сырттағы нәрсені ұмытып кеткенбіз да, өзіміздің жалпы жеке өміріміздегі лицо дамыту керек болса, соны ұмытып кеткенбіз. Одан кейін уже депрессияға кіру обязательно одан кейін. Қандай болады ғой, басында бүйтіп ең алғаш бастап жатқан кезде микрофонда отырасың, осылай микрофонда мына жақта ноутың тұрады, тыпсып отырасың, анда дос балаларың келеді, бір басқа балалар келеді, жүр мына жаққа барып қайтайық, жоқ жоқ дейсің да, андай үйде бүйтіп одеялды жамылып аласың да, бір үзінділерді тыпсап отырасың, терлеп тепшіп, соңында студияға келген кезде соның барлығы кәдімгідей әсер етті де, бір деңгейімізді бүйтіп өсіруге көмектесті бізге. Сондай қызықтар болды. Мысалы мистер Битс деген бар ғой Америкада, ода бүкіл әлемнің тілдерін не істеген ғой, көп 8 мемлекетке, 9 мемлекетке. Одан көп те ғой. Иә, мысалы Қазақстанға соның каналына келіп қазақша дыбыстағанға, прям оларда да үш кейіпкер ғой негізі, основной ең бастысы күшті нелер. Негізі қазақша стильде бір үзінділері қателеспесем. Жоқ, өздері істеген бір балалар жеке бір екеуі. Негізі былай ғой, оларға Американың көзімен қарайтын болсақ, бұл жаққа Қазақстанға орыс тілі СНГ бойынша барлығы түсінеді, орыс тілі жетеді деген сияқты. Иә, иә. Сондай көзқараста қарайды. Не только ол жаңағы бистер айтып жатсыз, мысалға үлкен компаниялар, кино шығарып жатқан Disney болсын, жаңағы Fox болсын, басқа да үлкен компаниялардың өздері дәл сондай көзқараспен қарағандықтан қазіргі таңда дубляж, қазақша дубляждың өзі болмау себебі тек мемлекеттің қызығушылығы, мемлекеттің жаңағы Диснейлармен, жаңағы басқа да үлкен студиялармен, киностудиялармен
өздерінің инициативасымен олардан алып алуы, сатып алуы даже соның әсерінен болып жатады. Сол үшін бізге қазір мысалға мультфильм шығайын деп жатыр. Үш мультфильм шығады, құдай қаласа. Олар Ой жұмбағы 2, Муфаса және Моана. Моана үш қазақша дубляжбен шығайын деп жатыр. Және бұл бір қызығы мемлекеттің емес, сол Диснейдің Қазақстаннан көрек қазақ адамдарына қазақша дубляж керек пе деген сияқты тексеріспен. Сол үшін осы жерде барлық қазақ көрермендерге құлақтарына алтын сырға, осы дубляжға, қазақша дубляжға мультфильмдердің келіп көрулеріңізді сұраймыз. Осы арқылы біздің вообще негізі қазақ тіліне, қазақ тілі керек пе қазақ адамдарына, сол мәселенің осы жерде шешілейін деп тұр негізі. Мұны бір қазақшаланды бұл шықты осы. Барлығы. Бұлардың Арыстан патша барлығы қазақша шыққан, бұл келесі. Бірақ уақыты дұрыс қоймады деді ғой кинотеатрға. Үште, түскі үште сондай деп қойды. Болды, енді өзгереді шығар, енді ол басқаша болады. Мына жерде бір қосқым келетіні жаңағы, мысалы біз қазір көрермендер көріп отыр, оларға айтқым келетіні жаңағы, мысалы шетелдік компаниялар, Голливуд, Дисней болсын, барлығы негізі сұраныс болмаудың себебі, мысалы қарапайым олар анализ жүргізуі мүмкін. Жүргізуі мүмкін емес, жүргізеді. Мысалы, неге қазақ тілінде аз көреді, неге аз, өйткені мысалы қарапайым телефон, оны біздің құрылғыларымыз, ноутбук, компьютер бар, олардың тілдеріміз қазақшаға ауыстырамыз ба, қазақша қолданбаймыз ба, олардың көбі барлығы орыс тілінде тұрады. Одан кейін кинотеатрға барған кезде көбіне барлығы енді көп басым бөлігі орысшаға барады. Сөйтіп қазақша аз қаралым жинайды, кассасы аз болады, мына компания ойлайды қазақша керек емес бұл жақта, жалпы ортақ тілі орыс тілі деген сияқты. Соны бұл жерде олар адамның сөздерін емес статистикаға қарайды. Сол нәрсе менде оларда ол енді бизнес қой, былайша айтқанда қаржымен бизнесті өзіңіздер білесіздер, статистика бойынша қарайсыздар ғой көп нәрсені. Тауарды қазір енді жаңа атап өттік қой жобаларды, солар бұйырса жақында осы кинотеатрға шығады, сол кезде бізге өз тіліміздегі дубляжға өзіміз барып көріп достарымызбен, құрбыларымызбен, бауырларымыз, қарындастарымыз, балаларымыз деген сияқты барлығымыз барып қазақ тіліндегі дубляжға, қазақ тілінде дубляж жасалған жобаларды көріп, қазақ тілі орыс тіліне кем емес дубляжынан тіпті артық әдемі шығады. Өзіміздің бір әзілдеріміз, өзіміздің бір колорит қосылып өте бір қызықты дубляж болады негізі. Мысалы Аватар өткенде шықты, өте жақсы касса жинады ғой, барлығы барып, мысалы Аватарда өте көп кейіпкер, ол жерде өзіміздің мысалы андай өй әкеңнің деген сияқты сөздер болды да, андай өзімізге ананы өз тіліңде көрген кезде өзіңе жақын болады да, бір танысың, біреу сөйлеп жатқан сияқты. Ру басы, ру, тайпа деп қазақтың бір өзінің күшті бір сөздерін қосып жасалған әдемі бір жақын естіледі да жаңағы. Жо, мықты. Мысалы енді асыны мысалы мен білетін сол ташки шар, ташки иә, ең алғаш сол көліктерден басталды. 2014 жылы ма, 11 ма, ұмытып қалдым, 11 кажется. Тостар күшті болды ғана. 11 Маккуин, Нышанбек болды. Азамат трактор кім болды? Азамат трактор сол болды. Ол трактор ма еді, метр деген? Яғни трактор емес, эвакуатор. Эвакуатор. Иә. Кім не? Азамат Қанапия деген кісі ағамыз. Ол кісі содан бір қателеспесем бір марапат алды ғой деймін, сол Дисней қайсы еді? Дисней ма? Тачки так. Пиксар шығар. Пиксардікі иә, қателеспесем сол өздерінің бір мақтау қағазы ба әлде марапат па, бір сондай бір алған болатын, өте жақсы дыбысталған деген сияқты жаңағы кейіпкері. Күшті. Негізі бізде өте жаңа айтып отырмыз ғой, жақсы деңгейде істелінеді негізі, соған барып бүйтіп көру керек та байқап. Қазіргі еще айта кететін нәрсе, көрермендер көбі жаңағы біз айтып кеткен войс-овер мен дубляжды шатастырғандықтан себебінен телеарналарда көретін мысалға дыбыстаманы олар дубляж деп ойлайды. Негізі оның барлығы войс-овер, және сол дубляжды соның кесірінен кішкене бізде бағаламайтын. Мынандай бір ой қалыптасып қалады да, барлық жерде бір дауыс, ана кім дыбыстай береді, қызық емес қой деп, одан да орысша көремін деген сияқты. Ол ондай синхрон дубляж емес, ол войс овер деген сияқты. Оның талабы сол, ол жерде дыбыстаушының қателігі, кінәсі жоқ деген сияқты. Талап солай берілді, солай жасады. Егер ол актер былай дубляжға бүйтіп істейді, солай істеу керек болса, оған сондай тапсырма берсе, ол өте жақсы деңгейді алып шығады. Біздің
өзі қазақта өте мықты актерлар, ағаларымыз, әпкелеріміз бар негізі істейтін. Сондықтан кинотеатрдағы біздің қазақша дубляж бен телеарнада көріп жүрген дубляждарыңыз шатастырмау керек. Екеуі екі бөлек негізі. Екеуі екі деңгейде. Барлығы жаңа қаржыға және уақытқа тіреледі ғой бұл жерде. Қаржы мен уақыт аз болса, сапа да сондай деңгейде болады. Соған байланысты болады дегендей. Ал дубляжды бізде бір айлап, екі айлап істейді, мысалы бір фильмнің дубляжын. Ито олар аз сияқты деп айтамын мен. Енді аз емес па? Негізі дубляж аз. Дубляж аз. Сол енді көбеюі керек деп ойлап отырмыз ғой осыдан. Осы үш фильм терге, осы үш фильмге байланысты ғой, келіңіздер, көріңіздер. Жан жаққа мысалға соцсеттерің өздеріңіздің инстаграмдарыңызға болсын, басқа жақтарға болсын, оның барлығын жарнамалап, қазақша дубляжмен көріңіздер деп барлығын шақыру керек, бір ажиотаж жасау керек қой осының төңірегінде. Бана сіз айтқан діни роликтер ол ютуб каналда ма? Сіздің каналыңызда ма? Инстаграм, инстаграмда. Тек инстаграмда, иә? Көрген сияқты едім. Сіздерде ана Балапан деген телеканалдарда жоқ па дауыстарыңыз? Балапанда менің дауысым бар. Аспазия деген пингвин оқиғалары, көліктер, қателеспесем. Тағы атауларын ұмытып қалдым. Сондай мультфильмдерде бар. Осы Алматыда жазады оны, иә? Иә, Алматыда. Негізі ол жақта ең алдымен мен басқа студияларды бастап жүрдім, сосын ұсыныс келді. Осындай кейіпкерлер бар. Кастинг болады, дауысыңды жібересің. Егер олар қабылдаса, келді десе, шақырады, барып дауыстаймыз. Негізі әрқайсыларыңызды қанша дауыстан сала аласыздар? Негізі бірнеше дауыс саламыз, өйткені ол жаңа тембрларымызға байланысты. Мысалы Талғаттікі тенор, иә? Тенор. Тенор. Менікі де тенор. Менікі баритон. Соған мысалы мен өзім жас жігітті дауыстаймын, одан кейін жігіт, орта жастағы ер адам, одан кейін шал деген сияқты. Шал. Тембрді дауысты ауыстырып отырған кезде қанша секунд? Не алады? Секунд? Бір секунд. Қиын, тез ауысып кете аласыздар ма? Тез ғой. Окей, күшті. Барлығымыз бір сол сондай кейіпкерлерді дыбыстай алатындай бір неміз бар да. Әртүрлі ғой, әркімнің тембрі әртүрлі болғандықтан ол бәрібір сен жас, менің жас жігітім, кім Ерасылдың жас жігітін ұқсамайды. Жас жігітім? Менің жас жігітім, бозбалам. Мен салған мысалға жас жігіттің дауысы, мысалға Ерасылдың салған жас жігітінің дауысына ұқсамайды. Сол сияқты, жаңа Талғат сияқты. Сондықтан әрқайсымыз сол ғой, жас жігіт, бала, мысалға біздің тенорлар неге кішкене балаларды жасай аламыз, бір 15 жастағы, 14 жастағы. Бастап бала, жас жігіт, орта жастағы және жаңа шалдар деген сияқты. Кәртек баған сүйек шалдарды. Бұл жерде ең керек дағдылар сол дауысты құбылту, одан мәтінді мүдірмей оқу, жаңағы қателік аз жіберу деген сияқты. Одан кейін жаңағы эмоция, жаңа актерлік шеберлік. Қыздар жоқ сіздерде? Қыздар бар негізі. Бар, иә. Қыздар бар деген сияқты. Қыздар бар. Қызымыз. Мен де сұрақ қойдым ба? Қыздар бар. Қыздар бар ма? Үйленгенсіңдер ма? Үйленгенсің бе? Үйленбе керек емес. Күшті, күшті. Құрметті көрермендер, осымен шығарымды аяқтаймыз. Енді жігіттерге рахмет, келіп уақыттарын бөліп. Біз енді өз басым өте көрген, дауыстарын естіген, түрлерінді көріп енді қуанып отырмын. Алла қаласа, барлық еліміз танитындай бір жақсы биікке шыға беріңдер, тілектеспіз. Енді жақсы шығармыз барлығымыз, табыс тілеймін. Сол шығарымды аяқтаймыз, лайк басыңыздар, достарыңызға таратып қойыңыздар, жігіттер барынша қолданыңыздар. Егер сіздерде кәсіптеріңіз болатын болса, рилсқа, басқа да контенттерге, рекламаға, дауыс қажет болатын болса, міндетті түрде номерін қалдырдық тағы да бір рет, хабарласыңыздар. Кез келген ұсыныстарыңызға жалпы бағасына бәріне келісіп, енді жігіттердің алдыға қарай өсуіне, енді ол айтсын айтпасын бәрібір материалдық тұрғыда егер бәрі жақсы болатын болса, бұл жігіттердің өнері ары қарай дами беретін болады. Сондықтан да әрбір қазақша ағызым дейді, бір бірімізді қолдап жүрейік. Біз енді YouTube-қа шығардық, сіздерді барынша тарата жүріңіздер, мынандай бөлімдерді бөліп алып, сторисқа, рилсқа салып оны да таратыңыздар, және де бизнесмен болатын болсаңыздар жалпыла осылай заказ беріп, осылай қолдауға шақыратын едім. Сол рахмет, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.